Таразда екі ай бұрын мемлекеттік бағдарламамен ипотекаға үлестірілген көпқабатты үйге тұрғындар әлі кіре алмай жүр. Себебі 160 пәтерлі су жаңа қос ғимаратта коммуналдық қызмет атымен де жоқ. Сондықтан бұқара қолы әзер жеткен баспаналарына тек сырттан сүйсінуге мәжбүр. Ал шенеуніктер бұл жағдайға қатысты нақты жауап бере алмай жатыр. Тақырыпты Руслан Әбдіхалық сабақтасын. Мөлдір Алтынбек балабақшада тәрбиеші. Ол екі ай бұрын су жаңа үй алып, төбесі көкке жеткен. Алайда бұл пәтердің не жарығы, не газы болмай шықты. Небәрі 60 мың теңге жалақы алатын жалғызбасты келіншек бұған дейін екі баласымен пәтер жалдап тұрған. Айына 58 мың теңге ипотека төлейтін болғандықтан баспана жалдауға шамасы жетпейді. Свет болмаса да осы квартираға көшіп келіп ұйғарым. Өйткені мен баратын басқа жерім жоқ. Қақаған суықта дәл осындай азапты көрген тек бұл отбасы емес. Жеті жанұя өлместің күйін кешіп жүр. Көңілге медеу болары мұнда жылу бар. Ешқандай жарық жоқ. Жарықты свечамен қосып отырмыз. Свечамен ешқандай жарық жоқ. Барлық телефондарымызды, барлығымызды сырттан зарядтап келеміз мысалы. Тамақты да сырттан ішіп келеміз. Ал мына қарсы беттегі 60 пәтерлі көпқабатты үйде коммуналдық қызмет атымен жоқ. Сондықтан жұрт тек дүние мүлкін әкеліп, өздері жалдамалы баспанада тұрып жатыр. Өзім квартирада тұрам. Жалғыз басты анамын. Мысалы, например, айлығым 70 мың. 70 мыңнан 60 мың мен ипотекаға төлеп отырмын да. А квартираға мен ай сайын 30 мың теңге төлеп отырмын. Білмейміз, анау анаған сілтейді, мынау мынаған сілтейді, уже қаққа баратынымызды білмейміз. Ал жұртқа пәтер үлестіргенде жарыса жарнамалаған шенділер бұл жолы жауаптан жалтарғысы келгендей. Атқамінерлер бір-біріне сілтеп, жеме-жемге келгенде нақты ақпарат беруші қалалық құрылыс бөлімінің басшысы деп тауыпты. Алайда оның өзі жасырынба ойнап әлекке түсті. Кабинетінің есігін іштен іліп алып, ұзақ отырған шенеунік ақыры мәліметті бөлісуге мәжбүр болды. Дегенмен жағдайға қатысты жартып жауап бере алмады. Біз құрылыс соқтық, өткіздік. Мынау инженерлік желілері нақты қай уақытта аяқталып біту керек еді сіздердің жоспарыңыз? Инженерлік желілер біздің жоспар 2020 жылы біту керек болатын. Біз соны 2019 жылы бітірдік. Бірақ енді соны аяқтамай жатып тұрғындарға неге беріп қойды дейміз де бұл? Ол сұрағыңызға мен жауап береміз. Бөлім басшысы ақталарға сөз таппай үнсіз қалғанымен тұрғындар үндемей қалмақ емес. Жүзден аса адам ақордаға арыз жазуға қамданып жатыр. Себебі олар баспананың сапасыз құрылысына да наразымыз дейді. Ал көпшілік көтерген мәселе әзірге шешілмеген күйінде қалды. Яғни ішкі инженерлік желілері жаңа үйлерге қашан тартылары әзірге белгісіз. Руслан Әбдіхалық, Денис Храмов, КТК, Тараздан.